Мына мусор не? Ебаттым, сынық жоқпын, әйтеуір сасып жатыр. Е, Мә, мына құрсын, мына ютубердің үйін саттық әйтеуір. Әкер кезет. Так, е, мына, достар, мына жылқыларды. Айтпақшы, сізбен амандасып кетейін. Сіздің әрине Рома кезет, иә. Так, мына жақта бір Рома кезет деп жатыр ма? Рома кезет жүр ма, не, біздің ауылда? Қашан кетті ол? Мә, үйін әдемі. Достар, міне, бізде, короче, ютуб хаусты жаңарттық қой, достар, өте керемет болды деп ойлаймын. Лайктарыңызды басыңыздар. Өзгерттік қой, достар, мынаңыздар. Мә, Достар, мынау кәдімгідей дерзко болды да. Каналға тіркеліп отырыңдар, осы үшін лайк басып отырыңыздар. Ә, Рома кезет жүр ғой. Қазір үйіне үйге барамыз. Мен білмеймін оны. Еба, Так. Ойбай, так. Сәлем, Хакер кезет бар ма үйде? Э, че там, брат? Э, че там, е? Қолыңа кепка ұстап алғансың ғой, қалай, достар, не хабар? Киркалы кетіп біреу келеді деп. Короче, де, ана жер неге сасып, не құм болып жатыр. Сол жерде сасып жатыр, сол жерді қазып көрейік. Ол қандай жер? Білмеймін. Көрші. Қазір заттарымды білсең бола ма екен деп отырмын да. Қазір, қазір қарайыншы, өзім точно ма, е, қазір күтші, отырып қарайыншы. Тамақ бар ма? Қарным ашып кетті. Е, қалай деген, бірде бір тамақ жоқ қой. Еба, шынымен де бірдеңе болып жатыр ғой, е. Иә. Ё, барлығында біздің ауылда мусор істеп кеткен ба, е? Мэр не қарап жүр, е? Там ақша ойлап ұстап жүр ама. Сен де ашып кеттің ба? Иә. Күте тұр, қайсы, көрсетші, мен вообще бірінші рет көріп отырмын оны. Қай жақтан шыққан бәле ол тағы? Сүйегі, бір заттар шыға береді екен, қайсы, көрсетші. Сол ғой, мен үйде түскен осындай заттар. Ана ана жерде, ана жер. Сен осынша қатты шығарсың, сен не болыпсың, қарқылдап жүрсің? Тамақ алып кетті. Е, мынау емес па? Е, осы не? Е, фу. Е, Мынау. мына, фу, достар, мынау не? Еба, мынау не вообще там мынау? Еба. Е, фу, лас. Іштерінде дым жоқ қой на мусорлардың. Е, мынау қандай мусор? Давай қазып көрейік. Е, қазір мына күнді ауыстырып жіберейін. Ана қазір қиын, менде күрек, лопата жоқ, е. Ка, күте тұр, мен де қазір көмектесіп жіберемін. Е, бірінші мына сындыру керек, е. Эх, давай, давай, давай. Сындырдым, е. Біреуін сындырдым. Мен мына жаққа сындырамын. Уah. Так, мынау қайдан шыққан бәле? Ё-моё. Так, күт, мен лақтырып салайын мен. Енді Эх, мен қоя саламын мен. Так. Бүйтіп лақтырып. Мына суды алып тастау керек, е. Қағызып тастаймыз, е, мына суды. Шелек бар ма? Шелек жоқ вообще мен. Шелек ұстамайсың ба, не? Мына ағызып жіберу керек қой. Фу, мына судай. Давай. Адам жеркенішті болды ғой. А, бұздым, е. Ойбай. Мына. Ай. Мен мына не істей беремін, мусорлар. Фу, мына қолымда заттар толып кетті, Рома. Бұза берші өзің. Мен қара. А? Не? Мына іші сасып тұр, е, кіріп көрейікші. Қайсы? А! Рома? Қаққа кетіп қалдың, Рома? Ей, Рома! А! Уах! Арқам ай, арқам, Мен арқам. қара. Мен соның сүйегі, фу, Сүйек. сасып отыр ғой. Мынау динозаврдың сүйегі деп кім айтты? Бәлкім, айдаһардың сүйегі шығар, сен қайдан білесің? Мына құйрығын қарашы, динозаврды, ана динозавр ғой, құйрығы қатты тас. Ол динозавр емес пе? Динозавр? Иә. Еба, ол маң байлықтағы не ғой? Айтпақшы, қалай шығамыз, е? Таспен кирка бар. Еба, мынау терең жерде ғой. Не істеп жатсың, е? Тас алып отырмын. Е, күт, мына сүйегі ұстап қайтшы. Уа! О! Енді точно динозаврдың сүйегі. Жүр, тез бұзылма. О! Ема, сүйегі қалдырып қалған ғой. Қалдырып ұқсап. Ана Ой, мына қандай динозавр екенін білесің бе? Білмеймін. Ана құйрығы бар да, ана құйрығы тас. Басы қайда екен, ә? Еба, мына бәрі қанша? Мына біреу бар емес па да? Иә. 501 миллиондай тұрады ғой, еба. Достар, біз байитын болдық қой мына кезде. Е, конечно, байимыз, мынау вообще қымбат зат. Қатып отыр, е. Енді Енді шығуды ойлайық біз. Давай, Ё-моё. Киркамен бұзай. Ана тас, мына тасты шіріп кетеді. Ема, бұл деген не, қай тап болды, ей? Біздің ауылда қай тап болып жүр ол? Мына тас Еба. тез сынады екен да, ескі ғой. О, мынау сонда 13-ғасырда пайда болып кеткен зат сонда ол. Ма, короче, 0-ғасырдың, короче. Еба, Рома, шық, давай, а, берегись, давай, давай. Давай. Достар, Опа. осы тоқтаңдар. Еба, менде 14 бар, 14. Бар, бар ғой әйтеуір. Еба. Уа! Достар, қайтадан құлап кеттім. Е, мә, құм лақтырып жіберейін ба? Давай, давай, Рома, давай. Рахмет. Енді мына мусорларды бұзып тастайық та қазір. Ё-моё, е, мына мэрға көрсетпеу керек, мэр өзіне тартып алады, білесің ғой. Иә, білемін. Менің бір ана ай байлығым бар ғой, бір мен бай болдым деген видеода да. Сол мэр келіпті. Мына ақшалар менікі дейді де, тонап кеткен ғой. Е, давай онда, кеттік, оны етіп хаусқа тығып қояйық, жүр, кеттік, е. Жердің астына былай тығып қояйық, лақтырып та. Так, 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 күте тұр. Е, ана холодильникті салып қой. А, жоқ, болмай ма? Ема, қаяққа салып қоямыз сен? Е, давай сен маған. Е, короче, біз жедел дым көрген жоқпыз, е, сасып отқан жер екен. Соны айтамын деймін де. Е, е, онда төбе көтер оны сен. Е, оны сен өз бөлмеңе сал, мен өз бөлмеме салайын. Давай, давай. Өткіземіз ғой. Еба, анау қырғын байлыққа кенелді деген осы ғой. Еба, мынау баймыз ғой біз енді. Еба, салып қойдым, е. Мына, бірақ мына іші сасып отыр ғой, мүмкін сасып келмей ма? Ема, бірақ білмеймін, бірақ сасып кетуі мүмкін. Шықшы ше. Компьютер көріп жатырмын. Еба, динозаврдың сүйегі шынымен де бар болуы мүмкін ғой да. Иә. Ал, достар, біз осы видеоны аяқтайық. Қазір бізде мынаны сатып келеміз. Сіздермен болған Хакер KZ мен Рома KZ. Ал, онша көрсетеді. Сау болыңыздар. Е, бой, менде сәл қатып кетті, достар.